Шымкент қаласынан сайланған сенат депутаттары Нұрлан Бекназаров пен Айгүл Қаппарова іссапармен шаһарға келді. Халық қалаулылары мегаполистегі бірқатар нысандарды аралап жұмысымен танысып шықты. Сенаторлар іссапардың мақсаты қаламыздағы кәсіпорындар мен сондай-ақ мәдениет және медицина орталықтары мәселесімен жақынырақ танысу екенін мәлімдеді. Бас қаладан арнай келген сенаторлар Нұрлан Бекназаров және Айгүл Қаппарова ең алдымен үш энерго орталық акционерлік қоғамының жылу электростанциясында болды. Жылына орта есеппен 700 миллион киловатт сағат электрқуатын өндіретін бұл кәсіпорынға 2018 жылдан бері қарай RG компаниясы инвестиция салып келеді. Мәселен, 2022 жылы мамандарының айтуынша жылу энергиясын өндіруге арналған тарифтық сметаны орындау мақсатында нөмірі бірінші станциядағы Қазан агрегатының 4 сатылы өткізу пункты және бойлерлер күрделі жөндеуден өтіпті. Осылайша станциядағы қондырғылар кезең-кезеңмен жаңартылып, электр қуатын өндірумен қаланы жылумен қамтамасыз ету жұмыстары кедергісіз жүргізілуде. Жаңарту жұмыстары жылда өтеді, күрделі ремонттар жүргіземіз ғой. Сонда бұны RG компаниясы келіп берді, 18 жылдан бері мына 3 котелдің уже 45% ауыстырып қойдық. Біз келген кезде износ 80% болатын. Қазір соны 60%-ға түсірдік біз. Жылдан жылға өзіміздің алға қойған программаларымыз бар. Ремонт қай жерде қандай ремонт жүргіземіз. Соны арғы қарай жалғастыра береміз. Бұл жерде ойлап қалуы мүмкін, анау 80% болды екен, құриды екен, түгел ауыстыру керек. Мәселе онда емес, жаңадан салу керек деп ойлайды. Бұл жерде жаңа салудың қажеті жоқ. Уақытысында тозығы жеткен құбырларды уақытысында ауыстырып отырса, соны ол арғарта жұмыс жасай береді. Жылудан біз қаланың 65-70% қамтимыз. Қалғандары қалада өздерінің автономный котельнелерден алады жылуды. Электроэнергия жағынан 80% береміз. 100 мегаватт алып отырады қала бізден, Шымкенттің өзі ғана. Бүгінде бұл кәсіпорында 500-ден астам жұмысшы еңбек етеді. Аталмыш мекемеде соңғы жылдары жылуға электр қуатына қатысты тұрғындардың тарапынан арыз шағым түскен емес. Қазіргі таңда қалада 2000-ға жуық үйді осы қамтамасыз етіп отыр. Басқа да үлкен проблема жоқ, бірақ енді әрине модернизациялауды қажет етеді, жаңартуды қажет етеді. Қазіргі таңда жылудың сапасы жақсы беріліп жатқан үйлерге. Енді Шымкент қаласына жылы су мәселесі бойынша бізге көп арызданады, жылы су беру мәселесін. Бұдан кейін бұларды енді газ мәселесі де бар. Газды біз қымбат бағаға аламыз деп отыр. Сосын бірнеше жылдардан бері тариф бағасы бұлардың көтерілмеген. Сол бір тарифте қазір әзірге ұстап отыр. Енді халыққа да өзінің бір орта бір бағана тарифті мәселесін антимонополия мен әкімдікпен және халықтың қалтасына ауыр түспес үшін осындай жағдайды зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әзірге жыл бағасы көтерілген жоқ, бір қалыпты ұстап отыр. Жұмысшылардың сан айлықтың жалақысы 200 мың теңгенің көлемінде деп айтты. Қазіргі таңда 500-ге жоқ қызметкерлер жұмыс істейді. Орташа жалақы 200 мың теңге, енді тағы да 15%-ға көтереміз деген мәселені айтып отыр. Сондықтан енді жылу мен қаланы қамтамасыз ету ол өте өзекті мәселе. Газды көп жағдайда мына шетел мемлекеттен алады. Мәселен, жекеменшікте бұрынғы өткендердің бәрін мемлекетке қайтару мәселесі де сөз болып жатыр. Ал егер де жекеменшік оны түгелдей жаңағы мемлекетке алу емес мәселе, егер де жаңағы осылығын құрылтайшылар, жекеменшік иелері осы жаңарту жұмыстарын жүргізіп, халыққа сапалы жылу жарық беріп отырса, оны мемлекетке қайтаруға ол тиімсіз, мемлекетке де тиімсіз. Енді бұлар қазір жеке инвестициясы есебінен өздері қазіргі таңда жоба жасап жатыр жаңарту мәселелерін. Дәл қазіргі таңда жылудың сапасы жаман емес Шымкент қаласына.
Мұнан кейін депутаттар Атамекен медициналық орталығының жұмысымен танысты. Заман талабына сай салынған ғимаратта педиатрия, неврология, урология, маммология, хирургия және өзге де бағыттар бойынша медициналық қызмет көрсетіледі. Сонымен қатар бұл мекеме науқастарды жарақаттардан, нейрохирургиялық оталардан және инсульттан кейін оңалтумен де айналысады. Оған қажетті барлық құрал-жабдықтар және заманауи физиотерапия залы мен массаж бөлімі жұмыс істейді. Емдеу мекемесінде бір ауысымда 500 адамды қабылдайтын емхана да бар. Барлық қызметтерді міндетті әлеуметтік медицина сақтандыру және кепілдендірілген медицина қызметтің аясында пайдалануға болады. Шымкент вот всегда вот так, жанын шықпырет, ашуланам соған біз байымсы. Сенаторлар орталықтың жұмысмен толықтай танысып, ем алушылармен әңгімелесті. Орталықтың башылығына медицина қызметтің сапасын барынша қадағалаудың маңыздылығын ескертті. Сонымен қатар сапар аясында Нұрлан Бекназаров пен Айгүл Қаппарова Шымкенттегі жаңадан салынып жатқан конгресс холдың құрылысымен де танысып шықты. Қазіргі мына көріп тұрған неміз, біздің енді қаладағы үлкен конгресс холды, Қазақстандағы енді үлкен конгресс холдардың бірі болады, аумағы жағынан да. Негізі бұл басталғаны да екі жылын асып кеткен жоба негізінде. Мына пандемия салдарынан неден тоқтатылып, қаржылығы тоқтатылып. Қазір енді жалпы 18 миллиардқа жуық қаржыны талап ететін үлкен жоба. Көп салалы, ішінде бұның ішіндегі жастар болсын, жалпы қоғам, жалпы қаланың тұрғындары үшін де бүкіл іс-шараларды өткізуге толықтай қамтамасыз етілетін үлкен жаңағы халықаралық стандартқа сай келетін конгресс холл. Бұны өзінің бастамасында да осы үкімет басшысы да келіп, мемлекет басшысы да қолдап іске алынған жоба. Қазір енді биыл бітіреміз деп уәде беріп отыр құрылысшылары. Мердігерлермен де сөйлестік қазір. BI Group компаниясының өкілдеріменен қала әкімдігінің де осы салаға жауапты қызметкерінің айтуы бойынша. Енді бұл жерде қаржыландыру мәселесі тапшылық көрініп тұр, 6 миллиардтың төңірегіндегі. Біз оны керекті құжаттарыменен алдында да қойғанбыз. Осы мен бюджет қабылдаған кезде, республикалық бюджет қабылдаған кезінде осы мәселені толығынан шешімін таппаған. Енді мына жылдың аяғына дейін біз жергілікті бюджеттен бөлінген қаражаттан қосымша, өйткені республикалық орталықтың қаржыландырумен бітетін бұл үлкен кешен, ол мәселенде осы үкіметтің алдына қоятын боламыз. Қажет болса депутаттық сауалмен де шығып сенаторлардың атынан. Салтанат Рүстембек, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.